Сәлем достар, бүгін сіздермен біз баклажан қосылған салат жасайтын боламыз. Қысқа арналған рецепт. Міндетті түрде жасап көріңіздер менің рецептіммен, дәмі өте керемет болып шығады. Бізге алдымен баклажан қажет, қызанақ, болгар бұрышы, жуа қажет болады, және де бір түйір сәбіз қажет болады. Барлығының өлшемдерін описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Баклажанымызды осылайша турап алатын боламыз. Барлығын осылай шағын көлемде турап, бір ыдысқа салып, шамалап қана жарты қасықтай тұзымыз сеуіп, араластырып қоямыз. Жарты сағаттан соң баклажаннан өз су бөлінетін болады. Ол су бізге қажет емес, төгіп тастап, салатымызға пайдаланатын боламыз. Екі түйір жуамызды алып, осылайша турап алатын боламыз. Алдымен жуаны турап, осы кезде қазанымызды қыздырып қоямыз. Қазанымызға 80 мл майымызды құйып, соған туралған жуамызды салып, қуырып алатын боламыз. Қызанақтарымызды осылай әдемі етіп турап алатын боламыз. Қатты ірі болмауы қажет. Қатты ірі болса да жеген кезде ыңғайсыз болады. Сол үшін осылай орташа көлемде турап алатын боламыз. Турап алынған қызанағымызды қуырылып жатқан жуамыздың үстіне салып, екеуін әбден араластырып, 5-10 минуттай баяу отта қуырып алатын боламыз. Жуан мен қызанағымыз қуырылып жатқан кезде осылайша болгар бұрышымызды турап алатын боламыз. Қатты ірі болғанын ұнатпаймын, сондықтан мен майда етіп турадым. Өзіңіз қалауыңызша етіп турасаңыз болады. Болгар бұрышын турап болған соң, бір түйір сәбізімізді осылайша теркіден өткізіп алатын боламыз. Әбден қуырылған жуан мен помидорымыздың үстіне сәбізімізбен болгар бұрышын салып араластыратын боламыз. Сәбіз бен болгар бұрышы өлу үшін тағы да 5-10 минутқа баяу отта қуыратын боламыз. Мінекей жаңа тұзбен араластырып қойған баклажанымыздан осылай су шығады, суын төгіп тастаймыз. Осылайша баклажанымызды әбден қуырылған
помидор, жуа, болгар гүріш сәбізіміздің үстіне салып, ары қаратай араластыратын боламыз. Салатымыз біздің шағын болғандықтан 3 түйір сарымсақ жарайды. Сарымсақтарымызды осылай майда етіп турап алатын боламыз. Салатқа әдемі дәм беретін ол бізде укроп, петрушка. Менде укроп дайын тұр, ал петрушкамды осылай турап дайындап алдым. Осылайша салаттың дайын болуына 10 минут қалған кезде петрушкамызды, чесногымызды және де укробымызды салып араластырып 5-10 минутқа шамалап қана жарты кеседей су құйып бұқтырып қойып қоямыз. Міндетті түрде жай отта. Бізге жарты ас қасық тұз және 1 ас қасық қант саламыз. Тұзы аздау болса, қалауыңызша салсаңыз болады. Мінекей салатымыз дайын. Шамалап су құйған соң осылай сочный болып шығады, яғни сулы болып шығады. Нанмен жегенге де өте жақсы. Балалар да жейтін болады. Міндетті түрде мен рецептімен жасап көріңіздер. Каналымдағы видео рецепттер ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.